Нурханат Райсты құттықтаймыз. Бір төреші берген жеңісті. Берсе бере берсін. Бірақ жалпы жеңіс бізде. Нурханат Райсты құттықтаймыз. Бапкері міне Нұрлан Айтуаров, өзінің жеке бапкері. Бапкермен бірге айттық қой, Атырауға көшіп барып сол жақтан ұлттық құрамаға дейін жетті. Енді құрметті көрермендер, біз келесі жекпе-жекте осы Нұрқанат Райстың алдағы қарсыласын анықтайтын боламыз. Ол жерде Кения мен Босқындар құрамасы деген команда бар. Осы әлем чемпионатында Айба сондай мүмкіндік беріп отыр.